әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Олжас Отар, ақын, сазгер. Сол бір бала кездер есімізде, әкемізден, шешеміздің бізге берген тәрбиесі, тәлімі, негізінде мен атам баласы өскен, әлі күнге әкешімізді ағамыздың жеңгеміз сияқты көремін, бірақ сыртта жалпы жұртқа айтпасақ та іштей әкешіден қадірін білеміз. Апам марқұмда өте көп тәрбие берді балам деп, сол апамыз айтып отыратын, бала мынау адалынан тапқан 10 теңгенің қарамнан тапқан 1000 теңгенің артық берекелі болады, берекесін көресің, еш уақытта ешкімнің ала жібін аттама, өйткені ақыретте сұрау қиын болады. Соны қазір ойланып отырсам, сол іштей жатқан кезде әкешімізге, апамызға, атамыздың марқұммен кішкентай кезімде қайтыс болып кетті, бірақ сол кісінің өзі жоқ болса да айтып кеткен тәлім тәрбиесі әкелеріміз, шешелеріміз, апаларымыз айтып отырғандықтан осыны өмірде ұстанып қалдық. Құдайға шүкір, қазір ешкімнен кеш қалдық деп ойламаймыз. Осындай нәтижеге жетеміз сол ата-анамыздың бізге деген тәрбиесі деп ойлаймын. Қазіргі уақытта қарап отырсаң, көптеген жастар жаңа әке шешесінің айтқан дұрыс емес көрініп жатады. Негізі ол кісілер өмір көргенде, өзінің мысалы қазір балаларымызға тәрбие берген кезде отырмай, біздің әке шешеміздің нервісі қандай мықты еді, қандай сабырлы еткенін ойлап еді. Еш уақытта әлі күнге балалықпен бірдеңені бүлдіріп қойсақ, мынау дүние ғой деп қарамайды дүниені. Бүгін қазір кейбіреулер баласы телефонын сындырып алса, болмаса басқа бірдеңені бүлдіріп қойса ұрысып жатады ғой, ол кісі еш уақытта ештеңеге ұрысқан емес ондай дүниеде. Өйткені ол кісінің ұстанымы дүние адам дүние үшін емес, дүние адам үшін қызмет ету керек дейтін. Міне аллаға шүкір осы ағайынды 5 баламыз біздің жанұяда сол әкеміз бен шешеміздің тәрбиесінің арқасында бәріміз жоғарғы білім алдық. Шешем біздің ағылшын тіл пәнінің мұғалімі болды, мектепте завуч болды, қызмет істеді. Бірақ еш уақытта жаңағы қызметін пайдаланып балаларым алдыңғы қатардан көрінсін деген сияқты пендешілікке барғанымыз. Енді әр баланың перзенттік парызы болды. Мен өзім ойлайтын, бауырларым айтатын, әкеміз зейнет жасына келген кезде құдай қаласа үйлер той жасап, машина мінгізіпті жаңағы мақтан келіп жасап жатса, біз алла нәсіп қылса меккеге барып келуін қамтамыз, сізге ақша дайындаңдар деп айтқан. Сол алла ниетіміз содан тілеп жүретін әкем меккеге бару мүмкіндік келіп, сосын ойланып жүріп ары бері ойладыда екі мезте бір барып қайттым ғой. Бұл жолы әкеміз барсын деп әкеміз баруына келісім сұрап әкеміз баратын болып, одан кейін бүкіл құжаттарын дайындап жатқан кезде әкемізден өзіміз барып нәсіп етіп 2012 жылы меккеге үлкен қажылыққа әкеміз апарып алып келдік. Сол кездегенде әкемнің қуанышын көрсеңіз, бала сияқты елпілдеп, анау өзім алдында ғана ауруханадан шыққан, көп жүргенде белім ауырады, жаңағы ғибадат жасаған менен кейін кезде қонақ үйге кезде жата алсақ әкеміз жаңағы мен шай дайындап жүрмін деп жүреді. Сол кезде мен негізі атам баласы өскенмін ғой, бұл бауырым ғой, барда бауырым деп шай қойып жатырмын деп, бұның бәріне ол көңілдің жақындығы әлі күнге дейін кейде жаңағы ағалы інілі ұқсап сырласып, кейде жаңағы әкеміз ретінде ақылын айтып отырады. Өзімде қалжыңдап қоямын, кейде ағалы інілі сияқты боламыз, кейде әкелі балалы сияқты болып қаламыз деп. Әкемнің өзі табиғатынан көп ашуланбайтын сабырлы кісі. Сол сабырлылығы өзінің жаңағы көп нервін тауыспағандығынан да өте жас көрінеді. Ол 60 жасқа толған кезде ауылда ағайындар келген деп қоймағанымен жаңағы Нұрлыбек Құрманов пен Әсет Дүйсебаевты алып барып айтыс жасаған кезде екеуі қалжыңдап әкемізге айтып жатыр ғой, асеке сіздің арманыңыз өтіп былай айтып келіп анау ән бар ғой дейді, анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деген ән неге мысал қылып келтіріп та соңында айтады да, әйелі жақсы адамдар ешқашан қартаймайды деген осы екен ғой деп. Бұл әкеміздің ол сабырлылығынан кез келген нәрсеге нервін ауыстырмайды. Кейде ашуланатын кездер болады, ашуланғанда бір болмайтын нәрседен күтесің, иә анда санда адам бір өзі ашулану керек қой, бірақ үлкен нәрсеге ашулансаң ол жүрекке салмақ салады дейді. Ал анау қазір ей деп нағыласында ары қарай сол Тұңғышбай ағамыз
Алматыға барып кездестіріп Тұңғышбайға танысам, Тұңғышбай аға, мынау менің әкем ісім, ой әкең жап жас қой, сен әкең өз құрдасың ба, жолдасың ба деп ойлап қалсын деп, бұл кісі өзінің жаңағы сабырлығын, сөзін кез келген бір тірлікті істеймін десе аяғына жетпейтін байды. Мысалы шежіре жинақтаумен айналыстығымен біраз халықтар біледі. Ыссы шежіресін жинақтады, шымыры, Жаныс баба шежірені жазып, енді қазір Кіші жүздің шежіресін жинақтап, үлкен кітап кейінгі ұрпаққа қалдырамын деп тынбай еңбектенді. Осы алғашқы кітаптар шығу үшін 15-20 жыл еңбектенді. Бұның бәрі оның шыдамдылығын бір іс бастаса аяғына жетпейтін байтынын көрсетеді. Сол шешеміз мектепте оқып жүрген кезде ақылшылық пәнінің мұғалімі болғысы келді екен де, ондағы арманы Лондон туралы оқып, сол Лондонды көрсем, шіркін Англияны көрсем деп, кейін ең кенжеміз Абайымыз сол білімнің арқасында болашақ бағдарламасымен Англияда оқып, сол әке шешеміз арнайы өзінің жаңағы стипендиясынан жинап, әке шешеміз бармаймыз ғой деген едім, кейін не бар деп. Бірақ енді кез келген ата ана баласы шақырып нағып тұрса қарсылық білдірмейді ғой. Ініміз хабарласып міне жер келіп қайтатын билеттеріңізді алып қойдым деген кезде әке шешеміз барып сол жақта қыдырып көріп кәдімгідей бір 10-15 жасқа жасырғандай болып келді. Енді кез келген ата ананың баласы бір жетістікке жеткен кезде қуанатынын өзінде, мысалы ата анаң бір биікке жеткен кезде қуанасың ғой, өзіңнің балаңда жеңіске жетсе. Мысалы мен өз басым әкенің баланың жетістігіне қуану дегенді алғаш осы Астанаға келген сезімнен, жаңадан келген орыс тілді біздің жаңағы Жамбыл жақта қазақи ғой болмыс, бұяқтағы болмыс басқаша. Сонда бекері келдім ба, не үшін келдім деп жүрген кезде бір күні баламыз каратэден Астана қаласы бойынша жарысқа қатысып екінші орын алды. Келгеннен бір екі айдан кейін ол маған кішкене үлкен күш қуат берді. Өзім не істеймін, жамбыл қайтсам ба екен деп жүрген кезде кейіннен сол Астана қаласының үш дүркін чемпионы болғым келді. Кәдімгідей қуанып әке шешеміз біздің осылай қуанады екен ғой жетістігімізге деп әр уақытта жаңағы қолдауын білдіріп отырады. Кейде жаңағы әке шешеміз қалжыңдайды, балаларыңыздың бәрін оқытсыздар да ауылда өздеріңіз қалдырыңыздар, осы жаққа келіңіздер десек әлі жаспыз деп келмей жатыр. Тараздан да үй салдық, осы сіздер көшіп келетін шығар деп. Ол осы 5-6 жыл болды, әлі көшіп келген жоқ. Сол Абай інімізде таразда тұрып әке шешеміз көшіп келемін дегеннен кейін таразда жұмыс істеймін деп сол болашақпен оқып келсе де елге барған. Сөйтіп Ақжол газетінде жұмыс істеп отырған кезде Дархан ағамыз арнайы айтады, әй Абай, сен анау болашақпен шетелде ауылда жұмыс істеу үшін оқыдың ба, Астанаға, егемен Қазақстанға кел деген кезде ініміз мынандай осылай деп жатыр, не дейсің? Мен айттым, әке шешеміз қарыз болмау керек, бірақ сұрақ көрме дейтін, шақырғанға бармасаң шақыруға зар боласың дейді қазақта деп. Содан кейін әке шешеміз сөзі, әке шешеміз айтты, балам бар деп. Мен деген осы жаққа арнайы жұмысқа шақырған кезде бір жылдай қарыз болып елді жаңағы жақын жерде әке шешемізге қарайлап апта сайын айына жоқ дегенде екі рет ауыл қаладан қашық емес барып тұруға тырысатын. Керек жарақтары не керек, күніге әлі күнге дейін күнде звондап қал жағдайын біліп не керек. Сонымен әбден әке шешемізді соған қалыптастырған, бірдеңе істейтін болса, бірдеңені жоспарлап алса сразу менімен ақылдасады. Бұл әке шешеміздің бала шағаға деген сенім білдіру ғой. Сол жаңағы әке шешемізге айтамыз ғой кейде, бала шағам қолда тұрмау мүмкін жоқ, сендер қазір елдің баласыңдар, менің балам емес, елге қызмет етіңдер, елге ауылға келіп не істейін онда, сендер не үшін жоғары оқу орнын оқыдың? Бәріміз мемлекеттік грантпен оқып оқуды бітірдік, ешқайсымыздың неміз жоқ жаңағы. Кейінгі інілеріміз, қарындастарымыз алтын белгі, алтын алып жатқан кезде қалжыңдаймын, мен атасының баласы болғаннан кішкене бөлдіздер ғой деп. Бұл нәсіп деген нәрсе болады да, әкем айтады, айтады таңғы нәсіп тәңірден, құдай қаласа болады дейді. Кейде мен шырпыр болып, ой әке, құдай қаласа болады дегенде адамда әрекет болу керек қой деп. Сенсе Алла тағала қаласа, сен өзің әрекет жасауды да санаңа салады екен да. Сол әкемнің құрдасының баласы, менің де құрдасым. Өзі қол тілді бір күні әкем үй жақта мал жөндеп жүрсе айқайлап жүр дейді, ясеке деп айтады. Не десе, енді амандасқан, ассалаумағалейкум уағалейкумассалам, не десе сауат деп айтады. Не болып қалды десе, сол балаларыңыздың бәрін жақсы оқытып бәрі Астанаға кетіп қалды, енді өзіңіз жүрсіз ауылды мал жағды жайғап. Мен құсап біреуін жаман оқытқаныңызда ауылда жүрсін деп айтады дейді да. Сонкейін ойбай, біреуіміз балаларымды баламыз барып ауылда оқысын деген де ұсыныстар айтылып ол кісіге қартылды жоқ.
қазіргі болашақ оқыған жастардың қолында. Сондықтан балаларды ауылға әкеп, енді сол оқып жатқан есіме звондар деп, екінші балам ауылға барамын деген кезде де уже мұғаліме барып оқымаймын мен, болды әкешем, мен келістім ауылға барып ата мен әжемнің қолында боламын деген кезде әкешеміз қарсы болды. Біз әлі жаспыз, әлі пенсияға шыққан жоқпыз, не аласыздар бізге қарайлап. Егер жаңағы тамағымызды ішіп істеп іше алмай отырсақ, малға қарай алмайтын болсақ, онда айт деп өткен жылы үшінші балам мысалы ауылда оқысын кішкене, әрі тамырды ауылдан алсын деп інімнің қызымен менің баламды ауылда бірінші класта оқыттып, оларға кәдімгі қызық болғанда ары қарай оқи берсін деп, жоқ, ары қарай әркім өз баласына өзі қарасын деп қолымызға берді. Енді ылғи айтып қоямыз, әкемізді жаңағы шежіре жазумен жан жаққа кетіп қалады, әй не істейсіздер осы астанаға көшіп келдіңіздер деп кішкене ой туындап келеміз ба дегенде ниетті ойлары бар. Сонымен бірге мынау ауылдан бір медресе салып жатқанбыз, соның құдай қаласа соны басып бітірі халықтың игілігіне берсеміз, содан кейін барамын деп қояды. Оған ойбай сонда уәдесін бергеннен кейін онда жазда бере салайық деп едік, анау құжаттары анамды майда шүтесін реттеп барып бергенде ол әлізер көшпеймін деген белгі ғой, түсінген адамға. Ол жаңағы шешеміз де ылғи ақылын айтып отырды, әй балалар білім керек, білімді ұрпақ биікке жетеді деп. Мен студент кезімде ең алғаш оқуға түскен кезде біздің кезімізде әлі совет өкіметінің орыстардың саясатының басым болып тұрған кезі ғой, орыс тілін несіне тобына түстік, орысша оқыдық, ол қиындығы бар. Екінші сол бір кезде білімнің пайдасы жоқ деген санада, дипломмен базарда жүрген не керек диплом деген пікір болған кезде барып ауылға жұмыс істейін, сіздерге көмектесейін деген кезде сол шешем айтты, әй балам, оқыған адамның ой өрісі биік болады, сондықтан сен қазір көмектес, сен қазір көмектесіп же бізге, біз әлі жаспыз, кейін қартайған кезде бізге жаңағы жақсы атыңды естіріп жүрсің, сол бізге жетеді деп. Қазіргі құдайға шүкір інім де қарындасым да әрқайсысы білім арқылы өз орнын тауып, мысалы менен кейін қарындасым мынау президент іс басқармасында істейді, одан кейінгі інім нұр астана мешітінде жұмыс атқарып жатыр, одан кейін қарындасымыз алматы қаласында ол да жоғарғы жаңағы қызылға бітіріп өздерінің білімде екен, одан кейінгі інім жаңағы абай інім деген кенжеміз егемен қазақстанда жұмыс істеп отыр. Былай қарап отырсақ әке шешеміз кез келген жерде балалар күніге жаңағы шайын қойып бермейді демесеңіз, бала шағасының немере шөберелерінің арқасында сол күліп ойнап еңсесі биік жүретін мақсат қылып қояды деп ойлаймын. Кез келген жерде мақтанып, әй өткенде ғана осы астанаға келіп арнайы мынау елдер экспо ойын андай экспо мындай деп, ең бірінші экспода көптеген біздің туған туысқандар келді осы астанаға, екі сылтау бір жебемен ана бір қазақта бар ғой, апамын барып айтайын, тайдағымды үйрете келейін деген сияқты келіп, әке шешеміз де бірге келіп, ол кісілерді мынау көкшетауға алып барып бурабай зеленіне көрсетіп арнайы жаңағы. Енді менің бір үлкен арманым, енді бұл кез келген ата ананың арманы, баланың арманы шығар деп ойлаймын. Енді әкеміз меккеге үлкен ғажылыққа барды ғой, енді анамыз екеуі бірге барып қайтса, соған алла нәсіп қылып соны сол күнді көріп нәсіп қылып соған шамамыз келгенше жағдай жасасақ деген ойымыз бар. Сонымен қатар осы өнерде жүргеннен кейін өзімде бір ой болатын, әжеме арнап бір өлең жазсам, әке шешеме арнап бір өлең жазсам деп. Сол әке шешемізге де арнап өлең жаздық, оны Елнұр жаңабергенов орындайды. Сонан соң әжеме арнап бір өлең жазып әнін Тоқтар Серіков шығарып оны BBC-дегі орындайды. Ол енді менің жаңағы Шәмші ағамыздың анасын айтқаны бар ғой, мен сізге енді жақсылық жасай алмадым, бірақ әннің падишасын сыйлаймын деп. Сол сияқты енді шамамыз келгенше жақсы жасап отырсамыз, бірақ қолымыздан келетін жаңағы қар өлең болғаннан кейін сол қар өлеңінде ата ананың қадір қасиетін насихаттап кейін ұрпаққа өміршең асыл мұра болатындай жырғалса деген ниетіміз бар. Енді сол соны орындады енді, оны тарихта қалатын қалмайтын алла деді ғой. Бірақ әйтеуір әке шешеміз разы, сол құдайға шүкір, сол ата ананың қадірін бала болғанда білесіздер, ата ананы қай уақытта да құрметтеу керек. Қазіргі қоғамдағы ата аналарына, әке шешелеріне деген балалардың, қыздардың көзқарасын қарап отырасында біз қайда кетіп барамыз деген ой келеді. Ал кейбір ата аналарға деген бала шағасының құрметін көрген кезде, жоқ, біз құдайға шүкір ел екенбіз, еңсесі биік ел екенбіз деп ойланатын сәттер болады.